Шығыс Қазақстан облысында 1127 адам өмірін қарттар үйінде өткізіп жатыр. Мамандар егде тартқан жандардың өз отбасында емес, үкіметтік мекемеде өмір сүруіне барынша тосқауыл қойды. Ол үшін ата-анасынан бас тартқан балалар мен туған туыстар мен жан-жақты психологиялық жұмыстар жүргізуде. Сондықтан арнайы жекеменшік қарттар үйі құрылған. Мұндағы мақсат безбүйрек баланың ата-анаға деген сезімін ояту. Жақсылық Жұмағалиұлы 6 жылдан астам Шығыс Қазақстан облысының Самар ауылындағы қарттар үйінде тұрып жатыр. Өзі осы ауылдың тумасы, саналы ғұмырын туған ауылында киномеханик болып қызмет атқарған. 14 жыл отасқан әйелінен перзент сүймеген, жары дүниеден озған соң туған туысы осы қарттар үйіне өткізген. Өнедерім бар, қарындастарым бар, олардың өздері семьялары бар. Ол қайымен, олармен тұра алмадым. Ешкімге масыл болғым келмейді. Бұл жерде бәрі жақсы, таза деп, жақсылық ата қарттар үйіне үйреніп қалғанын айтады. Бірақ қам көңіл жанның көңіл түкпірінде өзегін өртеген сезім жатыр. Суыртпақтап қанша әңгімеге тартсақ та, сөзге шорқақ ата көкіректегі қысқан өксік өзегін өртеп бара жатқанын жасыра алмады. Ал бұл ерлі зайыпты Карташовтар. Жұптары жазылмаған жануя 10 жыл бойы осы қарттар үйін паналап жатыр. Балалары болмағанымен ағайын жекжаттары бар. Тағдырдың салғанына мойын сұнып, түтінін түтіткен өз үйіне қариялар үйін алмастырып, өмір сүріп жатыр. Біздің туған туысымыз көп. Амал не? Қазір бір-бірімізге жат сияқтымыз. Ойласам жүрегім езіледі. Самар ауылындағы қарттар үйі бастапқыда 30 адамға арналған. Бүгінде 155 қария өмір сүріп жатыр. Мұндағы күтім жақсы болғанымен өз отбасы ошақ қасына жетпейді. Бұл кісілерге барлық жағдай жасалған. Жаңа өздері айтып жатыр. Бірақ әрине өз семьясында қарасу қарананы жеп отырып, семьясының ортасында отырып, ойнап күліп өмір сүруге не жетсін деп ойлаймын. Жалпы аймақ бойынша 8 үкіметтік 4 жекеменшік қарттар үйі бар. Бір ғана Самар ауылында қариялар үйі 3 ғимаратқа бөлініп жұмыс істеп тұр. Енді мамандар барынша өңірде қарттар үйінің қатарын азайтуға күш саламыз деп отыр. Зәуре Елдартқызы, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан.